Премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов бастаған үкіметтік делегация жұмыс сапармен Жамбыл облысына келді. Алдымен Байзақ ауданындағы әскери қоймада болған жарылыстан зардап шеккен тұрғындармен кездесіп, бүлінген нысандарды қалпына келтіру жұмыстармен танысты. Одан кейін вице-премьер бірқатар әлеуметтік және медициналық нысанды аралап көрді. Үкімет басшысының орынбасары Ералы Тоғжанов алдымен Байзақ ауданындағы жарылыстан бүлінген үйлерді қалпына келтіру жұмыстарын тексерді. Онда бүлінген ауылдарды қалпына келтіру үшін 185 адам мен 23 арнайы техника жұмылдырылған. Қазірдің өзінде 62 жекеменшік ғимараттың құрылысы толық аяқталды. Ал Жібек жолы ауылында 150 балаға арналған жаңа мектептің құрылысы басталды. Осы ауылда 19 үй бар. 19 үйдің 100% бәрі зардап шеккен. Енді ауқымды. Бүгінгі күнге осы 35 үйдің барлығын жұмысын бастадық. Жоспар бойынша 10-шы ноябрь күні бітеді жұмыстары. Бүкіл жұмыстардың? Да, бүкіл жұмыстардың барлығы. Енді аз зардап шеккен үйлер бар. Ол жерде 71 үй, және 3 әлементтік нысан. Ол әлементтік нысанның ішінде 2 мектеп, 1 медпункт. Әлементтік нысандардың барлығын жөндедік. Енді бір мектеп ол ауқымды зардап шекті, оны енді жаңа құрылысын талап етеді. Ералы Тоғжанов Байзақтан кейін Тараз қаласындағы бірқатар өндірістің нысандар алады. Оның ішінде фармацевтикалық және медициналық өнімдер шығаратын ірі кешендер де болды. Мұнда күніне 60 мың медициналық маска, жылына 15 миллион медициналық өнім шығарылады. Сондай-ақ жылына коронавирусқа қарсы 15 миллион дана экспресс-тест өндіреді. Вице-премьер өнім сапасы мен бәсекелестікті ортаға қабілеттілігін назарда ұстауды тапсырды. Сондай-ақ ана мен бала денсаулығына жауапты орталықтардың жұмысын жүйелеуді, қызмет сапасын көтеруді тапсырды. Шымкентте біраз біз талдамай салдық, көптеген сұрақтар. Ана мен балаға байланысты, ол жерде баланың шетінеуіне байланысты сұрақтар. Вот соның бәрі егер бұл жерде жақсы қойылған болатын болса, оның бәрінде сізде болу керек. Женский консультация мысалы тығыз қарым қатынаста болу керек, стационармен тығыз қарым қатынаста болу керек. Перинатальный центрдің басшылары білмейді де. Көп айтады мына тяжелый болып түскеннен кейін бізге осындай жағдай болып отыр деп. Неге ол тяжелый болып түседі ол? Неге алдын ала баланың жағдайын біз білмейміз? Олардың бәрі сіздің қадағалауларыңызда ғой, солай емес пе? Бәрі сізде тіркеуде. Сондықтан осындай жұмыстардың бәрін нақтылап жүргізу бауырым. Жақсы ма? Одан кейін Ералы Тоғжанов биыл жыл соңына пайдалануға берілетін онкологиялық диспансердің құрылысымен танысты. Мамандар орталық халықаралық талаптарға сай соңғы үлгідегі медициналық қондырғылармен жабдықталғандығын жеткізді. Ал көне Тараз тарихи мәдени кешені күні бойы шапқырлап шаршаған үкіметтік делегация өкілдеріне керемет әсер сыйлады. Мұнда руханият және тарихтану орталығы, қолөнер шеберлері мен көркем сурет галереясы, облыстық тарихи өлкетану музейі, ретро фестивалі, амфитеатры, көрме павильоны, сағат стелласы және Арбат 2 жаяу жүргіншілер алаңы сияқты бірнеше нысан бар. Жанар Сырымқызы, Ернар Сатыбалды, 77 News.